Денсаулық сақтау министрлігі 600 миллион теңгені флешмоб үшін жұмсаған. Сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігінің жанынан құрылған арнайы сараптама тобы осындай шашпы әрекет әшкереледі. Аталған топ енді одан өзге мақсатсыз жұмсалған тағы жүздеген миллиардтардың қайда кеткенін анықтап жатыр. 191 миллиард. Коронавируспен күреске 191 миллиард тенге бөлінгені кеше айтылды. Оның ішінде 400 миллион доллары осыған дейін бөлініп қойған еді. Біздің сараптама тобымыз сол қаражаттың қалай жұмсалғанын қарастырып жатыр. Соның ішінде 600 миллион тенге бір флешмоб көрсететін роликке жұмсалған екен. Менде сондай ақпарат бар. Ол ақшаға керекті нәрсе сатып алып, қоғамды бүгінгідей қиын жағдайға жеткізбеуге болар еді ғой. Тобының есебінше тағы 200 миллион теңгенің қалай және қайда жұмсалғаны беймәлім. Қазір соның жай жапсары анықталып жатыр екен, бірақ оның бюджетке қайтарылуы қиын. Себебі ақша тендер арқылы бір компанияның қоржына аударылып кеткен. Айта кетейік, әлгінде айтылған шамамен 191 миллиард теңгеден астам қаржының 125 миллиарды республикалық бюджетті қайта нақтылау аясында бөлінсе, шамамен 67 миллиардқа жуық ақша үкімет резервінен беріліп отыр. Жаңа министр Алексей Цой бұл қомақты қаражаттың мемлекеттік сатып алу барысында қатаң бақыланатынын айтқан еді.